Түсте жақын маңдағы асханадан тамақтанып жұмыс бөлмеме беттегем. Үнемі бөлме қапырық деп есікті ашып тастаушы едік. Бұл жолы бөлменің есігі жабық тұр. Сірә Серік те бір бөлмеде отыратын қызметтес жігіт. Бір жаққа шығып кеткен болды ғой деп есіктің тұтқасын ұстай беріп қаттым да қалдым. Іштен ыңырсыған әйелдің даусы естілді. Рахатқа бөленіп үздіге ыңырсиды. Апырау, басқа бір жаққа кіріп кеткен жоқпын ба деп айналама қараймын. Жоқ, өзім жұмыс істейтін мекеме. Өзімнің жұмыс бөлмемнің алдында тұрмын. Әйелдің мекер даусы дөп барады. Ішке не кірерімді, не теріс бұрылып кетерімді білмей, есіктің тұтқасын ұстап, дел сал болып тұрмын. Есіме қызметтес жігіттердің секеңнің көзі қызға түспесін, көзі түскен ұрғашының басын айналдырып алады дегені түсті. Серікті әлі жетік білмеймін, өйткені бұл мекемеге жұмысқа орналасқаныма небәрі 4-ақ күн болды. Серікпен бір бөлмеде отырғаныма да 4 күн. Ол ұзын бойлы, аққұба, көрікті жігіт, әзіл қалжыңға да тәуір. Бойында адам деліксіз өзіне баурап алатын бір қасиет бар әйтеуір. Секең жайлы әлгіндей әңгіме айтылғанда, осы мекемеде жұмыс істейтін 4-5 келіншек әлденеден ұялғансып төмен қарап, қызарақтап қалады. Ыңырсыған қыздың даусы таныс секілді көрінді. Әлгі бастықтың алдында отыратын ақсазандай сұлу келіншек қой бұл. Рас, мекеме бастығының алдында қып-қысқа юбка киіп, аппақ санын жалтыратып, бөксесін есік жаққа кезек лақтырып, сыртқа тепкен омырауын ашып жүретін сұлу келіншек Назым отыратын. Оны мұны сұраған болып күніне жұмыс бөлмемізге 10 рет кіреді. Қанша келсе де тек Серікпен анай тақырыпқа бір әзіл қағыстырып қалады. Сосын тынып тұрған көздерімен Серікке шежеп қарайтынын қайтерсің. Мұнда тағы да бір адам жұмыс істеп отырау, ұят болады-ау деген ой болсашы. Сол Назым болды ғой. Жұмыс үстелінің үстінде тыржалаңаш айызы қанып жатыр-ау деп ойлауым мұң екен, өне бойым біртүрлі болып кетті. Көз алдым аппақ сандарын екі жаққа керіп, Серіктің астында үздігіп жатқан Назым елестеді. Кенет арт жағымнан тықыр естілді. Ыңғайсызданып жалт қарағанмын. Бұрыла басып сырттан ішке енді еніп келе жатқан Назымды көрдім. Іштегі ұрғашы басқа болды ғой сонда. Есігіңіз жабылып қалған ба, неғып тұрсыз деді мені көрген бойда. Өн бойыма еш қысылмай шіпжей қарады. Апырай, қойныңда күнде жатып жүрген байыңның арманы жоқ шығар деп ойлап үлгерген мен не дерімді білмей састым. Жаныма жақындай берген Назым да бөлмеден ыңырси шыққан дауысты құлағы шалып тұрып қалды. Бөлмегедегі дауыс үздіге шығады. Іштен шыққан мекерінге Назым да қоңылсып ыңырсып жібергендей болды. Сосын былай кетейік, үстімізге біреу кірсе ұят болар деп темекі тартатын бұрышқа қарай беттеді. Ең құрмағанда кеше ғана жұмысқа тұрған сізден ұялсашы деп бір бұрқылдады. Бірақ бөлме жақтан рахаттана шыққан дауысқа елеңдеп құлақ түре берді. Әлден уақытта барып Назым Серік нағыз еркек деп қойып қалды. Еркек болғанда айдаһар, еркектердің айдаһары. Алматыдағы не бір әдемі қыз келіншектерді жетелеп әкеліп, осы бөлмеде айызын қандырған шығар. Сіз оны білмейсіз ғой. Мұндайдың әлі талайын көкесін көресіз. Серікпен бір жатқан әйел онымен қайта-қайта жатқысы келе береді екен. Бойында ұрғашы біткенді өзіне тартатын бір қасиет бар. Әлден уақытта әлгілер жұмысын бітірді ме тып-тыныш бола қалды. Сәлден соң бөлменің есігі ашылып сыртқа беттеді. Назым екеуміз темекі тартатын бұрышта көк түтінді будақтатып тұрғанбыз. Назымнан да өткен сұлу келіншек жанымнан керіле басып өте шықты. Әппақ аяғы қандай түзу, бір-бірімен үйкеліп барады. Шыныдай болған төсі қандай шіркіннің. Жаңа ғана Серіктің астынан ыңырсып еді, енді түк болмағандай боп бара жатқанын қараш пәтшағардың. Еркек деп мен жаққа көзде салмадау. Осындай сылқым сұлумен жатып жүрген Серік расында да бақыттау. Өне бойым бір ісіп, бір суыды. Көзін мен жаққа бір қысып, Серік әлгі келіншекті сыртқа шығарып салып кетті. Әжетханаға кіріп беті қолын шайынып бөлмеме беттей берген едім. Назымның бөлмесінен сеннен тәттісі жоқ деп үздіккен Серіктің даусы естілді. Жіберші, жаңа ғана ана салдақыны тояттап шықтың ғой, сол жетпеді ме саған? Назымның даусы бұлдана шығып үні тұншығып кетті. Бөлмеге қарай өтіп бара жатып ашық тұрған есіктен ішке көз жүгірттім. Бір қолымен біреу құшақтап ернінен тұншықтыра сорып, екінші қолымен Назымның көйлегін көтеріп жіберіп, аппақ санын құшырлана сипап тұрған Серікті көрдім. Мынау расымен де тойыпсыз айдаһар-ау. Басымды бір шайқап жұмыс бөлмеме кеттім. Біреулер келіп қалады. Ана кісі де мені айтқаны, осында ыңғайсыз болар. Өліп бара жатсаң жұмыстан кейін қалсаңшы деп алқынған Назымның даусы құлағым шалды. Көп ұзамай түстеніп қайтқан өзгелер де ішке кіре бастады. Түк болмағандай Серік те өз орнына келіп отырды. Раха ренжіп қалған жоқсыз ба, тападал түсте бір еркектік жасағаныма деп ыржиды.
Жоқ, бәріміз де еркекпіз ғой, ондай бола береді дедім мен де ыржиып. Жұмыс уақыты біте, Секе бірге қайтпадық па деп сыр тарта сөйледім. Өйткені мана секретарша Назыммен екеуі кешке бірге қалуға сөз байласқанын естіп қалып едім. Жүре беріңіз Раха, менің бір жұмыстарым бар еді деп ол шыжбалақтап қалды. Ойы белгілі. Мені шығарып салып Назым дертіп келіп, тағы бір рет бастап жібермек қой пәлекет. Сыртқа шығып бара жатып ашық тұрған секретаршаның бөлмесіне көз салдым. Назым айнаның алдында боянып тұр екен. Қызғаныштан ішім күйіп кетті. Қазір мекемеден соңғы адам шыға салысымен жүгіріп барып есікті іштен іліп қояды. Сосын Айда Серік екеуі тыржалаңаш бір-бірін қуып жүріп ух, ал бірін байы, екіншісін қатын үйде күтіп отыр. Ал бұлар болса тыржалаңаш әлгіні жасап жатыр. Енді білдім, Серік нағыз бабник екен. Небір құлым мүсінді сұлу келіншектерді жұмыс соңында жетелеп келіп жүр. Мен байғұс аузымның суы құрып бас шайқаумен жүрдім. Бірде-бір шарапты бөліп ішіп оңаша әңгімелесе қалған кезде Назым Серікпен көңілдес екенін айтып қалды. Серік көрікті жігіт қой, әрі қуатты жігіт. Қуат болғанда белінің мықтылығын айтамын. Қойнына бір кіріп шықсаң айналып келіп жата бергің келеді. Күйеуімнің көзіне әдейілеп шөп салмап едім. Еркектік дұрыс қасиеті жоқ. Түн баласы болса шаршадым, біттім деп теріс қарап қор ете түседі. Не қырып жатқан табысы жоқ айтайын. Әйел болған соң, жас болған соң қойныңда жатқан еркектің борбайыңа қол салғанын қалайсың? Иіскеп еміренсе дейсің, айызыңды қандыра салмағанымен егілесің ғой. Бірақ соның бірі жоқ. Теріс қарап қор етеді. Сөйтіп жүргенде Серік емеурін білдірді. Қарсы болмадым, құлап түстім. Қазір өзге бір шөп желкелерді жетелеп келсе, қызғаныштан өліп кете жаздаймын. Амал қанша, қой деп қалай айтам. Күйеуім емес, бар жоғы ашынам ғана. Бір күні кешкілік жұмыста бір затымды тастап кетіп кері оралдым. Өз кілтіммен ішке кіріп бөлмеме беттедім. Әлгінде жауып кеткен бөлменің есігі жартылай ашық қалыпты. Іштен тән рахатына батып ыңқылдаған әйелдің даусы шығады. Секең тағы кіммен жатыр екен деп есіктен баспалап қарадым. Дәл өзім жұмыс істейтін столдың үстінде тыржалаңаш жұмыс істеп жатқан екеуге көзім түсті. Бұл жолы Шекеңнің құшағында орыс қатын екен. Қатынның өңі таныс секілді. Кім болды деп ойлай беріп ем, бастықтың жүргізушісі Виктордың әйелі екені есіме сап ете түсті. Бірер рет күйеуіне еріп жұмысқа келгені бар. Мына қатынның бөксесі қандай керемет деп өткенде Серік қызыққан еді. Ақыры ретін тауып тоңқайтқан екен ғой. Бастықпен жүргізуші бір-екі күнге қаланың сыртына іссапармен кеткенін білемін. Серік осы сәтті пайдаланған екен ғой. Аузынан қандай салымы бар жігіт. Ойымда еще глубже, еще деп ыңқылдаған орыс қатынның даусы бөліп жіберді. Тыржалаңаш айқасқан екеуге тағы бір рет көз салып теріс бұрылып кеттім. Ертеңінде жұмыстан шығуға арыз бердім. Өйткені Серікбай бабник жігітпен бірге жұмыс істеу, бір бөлмеде отыру, әрі бүкіл қызғырқын сені көзіне ілмей, әлгінің қасында қоғаша жапырылып жатқанда мүсәпір тірлік кешу мен үшін ең ауыр азап еді. Сондықтан ертеңінде онымен қош айтысып жүре бердім.